Уточните, пожалуйста, дату перелета. Бугун керек. Бугун канчасы? Можете, пожалуйста, разговаривать на русском, так как я вас не понимаю, к сожалению. Алматыдан Атырауға ұшақ билетін алмақ болып хабарласқан Назгүл Оспановаға компания операторларының берген жауабы осы. Бізде қазақ тілінде қызмет көрсетілмейді, тек орыс тілінде сөйлесіңіз деген қызметкерлер бұндай дөрек әрекеттерін еш қымсынбастан тұтынушы хабарласқан сайын қайталап тұрып алған. Өзін құдды Қазақстаннан тысқары елде жүргендей сезінген Назгүл тұтынушылық құқығын қорғалмады, ана тілімнің абыройына нұсқан келтірді дейді. Орыс тілінде сөйлемесеңіз, не ағылшын тілінде сөйлемесеңіз, біз сізге қызмет көрсете алмаймыз деді. Бір емес, үш рет айтылды. Одан қалсын хаттар жазылды. Біз тек қана орыс тілі мен ағылшын тілінде қызмет көрсете аламыз. Егер сол тілдерде хабарлассаңыз ғана, сізге дұрыс қызмет көрсете аламыз деген сөздерінің өзі бұл заң бұзушылық деп ойлаймын. Мемлекеттік тілге менсінбей қараған компания өкілдері тұтынушыдан кешірім де сұрамаған. Тіптен хабарласқан халыққа біз өзіміздің тұтынушыларға кеңесті тек орыс немесе ағылшын тілінде береміз. Бізге тек осы тілдерде ғана жүгініңіздер деп хабарламада жіберген. Билет сатып бизнесін жүргізіп отырған компанияның бұл әрекетін анықтау мақсатында мекемеге бізде хабарластық және алған жауабымыз мынадай. Билет алсақ бола ма Астанаға? Подскажите, пожалуйста, на русском. Билет алу керек еді, билет Астанаға. Всего, что вы сказали, я понял слово билет. Конституция аясында тілді кемсіту немесе өзге тілде сөйлеуге мәжбүрлеу дискриминация. Ондай басыздыққа әкімшілік кодексте 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылса, адамды тілдік және нәсілдік тұрғыдан кемсітуге қылмыстық істе қаралып, 75 тәулікке қамауға рұқсат берілген. Это вопиющее нарушение. Другого слова я не могу найти. Бұл шектен шыққан заңсыздық, басқа сөзім жоқ. Алдымен тұтынушының конституциялық құқы бұзылып отыр. Кафе, авиа, теміржол билеттерін сататын туристік мекемелер, шаштараз, тағы басқа толып жатқан коммерциялық және өзге де мекемелер мемлекеттік тілде қызмет көрсетуі тиіс. Егер тұтынушы қаласа, өзге тілде кеңес бере алады. Бұл адам сотқа жүгінсе 100% жеңіп шығады. Ондай қоғамда аз болса да кездеседі. Кім қай тілде хабарласса, сол тілде жауап алуға құқылы. Бұл жалпыға ортақ ұстаным. Алматыдағы желтоқсан мен Құрманғазы көшесінің қиылысында орналасқан Тикетс Кизет офисіне келген Назгүл мекеменің директорымен кездесіп болған жайтты жеткізді. Тұтынушының туыстары мен жолдастарының қытығына тиген, заңға да қайшы, адамгершілікке де сыймайтын бұл әрекетті мекеменің басшысы былайша жуып шайды. Әрине, біздің тұтынушымызға кешірімізді айта аламыз, операторлармен жұмыс істейміз. Айтылды ғой, дайындап жатырмыз қазақша сөйлейтінін. Сол үшін енді орысша мәлімет болса, кешіресіз, қазақша жауап беретін болады жақын уақытта. Қаржылық қиындықты алға тартқан басшы алдағы бір айдың ішінде кеңес беру қызметімен қоса сайтты да қазақшалаймын деп уәде берді. Жалпы қазір кәсіпті дөңгелетудің тиімді жолы ғаламтор екен анық. Бірақ жарнамамен қызмет көрсету мемлекеттік және ресми тілде бірге жүргізіледі деген қағиданы керек қылмай ақ қыруар қаржыда отырған сайттар мен офистер саны аз емес. Әмір Болат Құсайын, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.